Жаңа оқу жылы басталғанға дейін әжетханасы даладағы 50 мектептің мәселесін толық шешеміз. Осылай деп көктемде ауыз толтырып сөйлеген оқу ағарту министрі Асхат Аймағамбетовтің берген уәдесі әлі орындалмады. Бір ғана Түркістан облысының 49 мектебінде әлі күнге дейін ішкі әжетхана жоқ. Ал Сарыағаш ауданында дәретханасы бола тұра, оған суы тартылмаған мектептер ондап саналады. Соның кесірінен оқушылар қысы жазы далаға шығуға мәжбүр. Еліміздегі мектепішілік әжетхана мәселесі соңғы 3 жылда өткір көтеріле бастады. Сала министрі Асхат Аймағамбетов бұрын елдегі 2700 мектептің дәретханасы далада орналасса, соңғы 2 жылда ауқымды жұмыс жүргізіп, тек 50 мектептің мәселесі қалды деген. Әрі жаңа оқу жылы басталғанға дейін ол түйткілді шешіп, дәретханасы далада орналасқан мектеп болмайтынын айтқан. Алдын ала тапсырма беріп айтып жатырмыз. Егер ол дәретхана болса, онда ол барлық құрал-жабдықтармен қамтамасыз етілу керек. Оған жаңағы кәріз мәселесі бойынша, су мәселесі бойынша, оны уақытылы тиісті тазалаттыру мәселесі бойынша. Дәл осы мәселе Түркістан облысының бірқатар мектептерінде әлі шешімін таппаған. Мәселен, былтыр эфирден өзіміз көрсеткен Сарыағаш ауданындағы Жамбыл Жабаев мектебінде балалар әлі де сыртқа шығуға мәжбүр. Себебі ішкі әжетхана сол күйі іске қосылмаған. Ал аудандағы Елшібек Батыр мектебінде ішкі дәретхана мүлде жоқ. Тіпті салу жоспарда қарастырылмаған. Соның салдарынан балалар жыл 12 ай сырттағы ескі әжетханаға барады екен. 900-ге жуық бала бар біздің мектебімізде оқитын дәл қазіргі таңда. Қыстың күні енді амалдап ләжі болса осы сырттан шығарып отырмыз. Ендігі бір мектептерде ішкі әжетхана бар бола тұра суы жоқ немесе бірінің есігіне құлып салынған. Сыртқы есігінде әжетхана екендігі жазылмағандар да аз емес. Түнге қарай құлып салынған дәретхананың есігін мектеп ұжымы түсірілім тобы келгенде бірақ ашты. Есесіне оқушылар түгелдей сыртқа шығады. Кешке бізде залға балдар келеді заниматься етуге. Сол кезде біз есік құлдап қоямыз. Түркістан облысы бойынша мемлекеттік 908 мектептің 81-і ғана орталықтандырылған кәріз жүйесіне қосылған. Ал 827 мектеп жеке септик пайдаланады. 49 мектепте ішкі әжетхана жоқ. 270 мектептің ішкі әжетханасы талапқа сай емес. 809 мектепте сыртқа әжетханалар жойылмаған. Мәселені шешуге 570-те 4 миллион теңге қаржы қажет. Мұндай жағдай басқа өңірлерде де бар. Мәселен, министрлік тарапынан Қарағанды облысында да осындай мәселе шешілмеген 5 мектептің бары айтылған. Алайда ондағы білім басқармасындағылар мәселе шешілді деп хабарлады. Айта кетейік, 2019 жылдың қарашасында Тараз қаласындағы мектептің бірінде дәретханаға сұранып шыққан оқушы қыз зорланған болатын. Артынша елдегі барлық мектептің дәретханасын ғимарат ішіне ауыстыру қолға алына бастады. Ерлан Қуандық, Информбюро, Түркістан облысы.